Бисара Макенқызы Макенова Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданы Көкжартас ауылында қарапайым отбасында дүниеге келген. Әкесі өмір бойы мал шаруашылығымен айналысса, анасы үйдің шаруасы, бала тәрбиесіне көбірек көңіл бөлген. Алайда бос уақытында әкесі қазақтың қара домбырасын қолына алып, неше түрлі күйлерді күмбірлете жөнелетін. Анасы да ақындық, әншілік өнерге жақын болды. Жалпы менің әкем өзі домбыра тартады екен. Тартқан, тартады екен деймін. Үйде бір қара домбыра жататын да. Сонгем бит жұмыстан келгенде оқыс бетін бірдеңе тартып. Немен екен білмеймін, сөйтсем оқыс күй тартады екен. Тәттімбеттің былқылдақ, сылқылдақ деген күйлері бар, соны тартады екен. Анам бірақ оқысты сол суырып салма несі бар оқысынде. Ауылда жүргенде тойларға барғанда ана шалмен айтыстым, мына шалмен айтыстым, жеңіп кетінде өзге кейде бір айтып отырғаннан әңгімесін естейтін дауысы бар, ән айта алатын. Кішкентай кезінде өнерден гөрі спортқа жақын болған Бесара апай алғашқыда гимнастикаға қызығушылығы болған. Алайда 7-ші сыныптарға қарай қазақтың қос шекті аспабына деген қызығушылығы оянып, сол кезден бастап домбырада ойнап үйренудің амалдарын іздей бастайды. Біз мектепте не ғой, қайтадан енді шегініп отырмын. Мектепте домбыра кружок күшті болды бізде. Неде? Жаңаға кінеттеде. Сонда аналы домбыра тартып жатқанда бүйтіп естемін деп, сүйеніп қарап тұрамын да. Сірке, мына домбыраны мен неге тарта алмаймын деп. Ана домбыраны күн көреніп тартқан кезде. Соны кейін қатты соны құштарландым. Жазда каникулда жаңағы неге. Бір библиотекада істейтін апай бар ғой, Әмина деген сол істейтін. Апай маған домбыра үйреттің үші қатты үйренгіп тұр. Сонда осыны келеді, жас едім, өмір еркін бойламаған. Соны тартып үйреніп алдым. Менде қуанышымда шек жоқ. Домбыраны әжептәуір үйреніп алған соң өзіне ұнайтын әндерді ешкімге аса естіртпей, өзі сүйемелдеп айтып жүретін. Алайда бойға біткен дарынды, қабілетті жасыру мүмкін емес. Талантты бала көпшіліктің ортасында өзінің іс-әрекетімен, бейімділігімен ерекшеленіп тұратыны сөзсіз. Жаңағы алғы апайдан үйреніп нет қой. Соның біздің қыздар жаңағы мұғалім Мәкенова өлең айтады, Мәкенова өлең айтады, маған келіп мұғалім ұрысты. Сен өлең айтады екенсің ғой. Жоқ, мұғалім, мен айта алмаймын. Жоқ, мен айта алмаймын деймін ғой. Айтасың дейді. Ендеше екі қоямын дейді. Сонан кейін қысылып, қиналып, сонан кейін жаңағы әлгі неде смотр болғанда айтып шықтым ғой. Содан біз бірінші орынға шықтық. Сонан кейін бәрі мені мақтап, ой, дауысы бар екен. Сен айта алады екенсің ғой, неге айтпайсың деп. Сөйтіп өзіме жаңағы сенім пайда бола бастады. Әнім бар екен ғой, айта алады екен ғой дегендей. Осылайша ештен кеш жақсы дегендей жоғары сыныптардан бастап өнерге деген құлшынысы пайда болады. Кіндікті ауылындағы Ғани Мұратбаев атындағы мектепті бітірісімен Семейдің пединститутына, Алматының жемпейіне оқуға тапсырып көреді. Алайда түсе алмағасын ауылға қайтып келеді. Құлақ қалғаннан кейін ауылға келеміз ғой баяғы. Ауылға келіп жұмыс істеп, ауылда бізде кішкентай ғана ауыл болды, Егінбұлақ деген. Сол жерде немене болды, балабақша ашылды. Сол жерде балабақшаның директоры қойды мені. Сол жерде балабақша ашып, сол жерде менің жалпы енді жұмысым сол жерде басталды. Балабақшадан балалар тәрбиелеп, концерт ұйымдастырып, сол жерде ол кезде енді балалардың бәрі шетінен өнерлі әншілер кәдімгідей өзіміз концерт қойып отырмыз ауылдың клубына. Содан сөйтіп жүргенде анау неден жылдарда неменеде болады ғой, аудандарда немене көркемпаз ұйымымыз. Соған жаңағы жиналып, бәрбір жерден жинап, өнерпаз жастарды жинап, ауданға апарады, ауданда біз концерт береміз. Сөйтіп жүргенде сол ауданның несі бастығы, домкөтерген бастығы, сонген мәдениет басқармасының бастықтары бәрі көріп, менің жақсы өлең айтатынымды көріп, сол жерден жаңағы мені неге шақырады, ауданға шақырады, домкөтерге. Маған Шұғаның белгісін ойнайсың, Шұғаның рөлінді ойнайсың дейді. Мен енді ондай ойнап көрмеген бұрын. Сонан енді ән айтам асап, Шұғаның ән айтатын жерлері бар. Соған ойнап шықтым. Сонан тағы бірнеше жаңағы нелерді ойнап, рөлдерді ойнап шыққаннан кейін кәдімгідей атағым шығып, актриса деген атамыз шыға бастады. Осы кезде гастрольдік сапарлармен ауыл аймақтарды аралап, көп жерлерде өнер көрсете бастайды. Бір күні ауданға үлкен комиссия келіп, Шалғайдағы дарынды жастарды анықтау үшін іріктеу өткізеді. Сол жерге Бисара Макенқызы да барып, домбырамен ән айтады. Ауданнан екі қыз Семейге жолдама алады. Соның бірі Бисара Макенова болады. Ертең Семейге келесіңдер, сол жерді тыңдаймыз. Одан өтсеңдер республикаға барасыңдар дейді. Содан қойшы ертесінде сол неге отырып, автобусқа отырып,
бардым, ана қасындағы досым барынма қалды, өйткен оның әкесі мертігіп, аяғы сынды ма, осы үйінен шығалмай қалды, мен өзім жақсы көрмедім. Содан Семейде, бәрімізді дағы, ол кезде, мен кеңшілік заман қой, әрбір ауданын келген бәрі жастар, 30-40 жастарды самолетін салды дағы, Алматыға бірақ тарды. Алматыға барып, Алматыдан тыңдағыланы кейін, біз дәйтті, сендер енді ол жерді оққа түсіндір дейді. 76-78 жылдар. Екі жыл оқып, сонен кейін, сол жақтан жаңа қалғы, ол кезде немінен бар қалғы? Жолдама. Жолдама менен көштіға барасындар деп, осынан филармониядан екі адам келіпті, администратор Марат Исмагул, Клара Шакиева. Оқысылер енді, қазі оқысылер жоқ, соқысылер келіп бізді таңдап, айна көйлі ансамбілі ол кезінде бір жайғаны бір немене болатын, бір 5-6 кісілерін алып қалған осы жеде. Содан бүкіл жаңағы үлкен не құрып, топ құрып, эстрадалық ансамбіл құрылып, ВИА. ВИА дейді ғой бізде, вокалі инструменті ансамбілі, айна көйлі. Бүкіл жаңағы сол студияның нелерін бітірген студенттердің бәрін соны басымыз құрып, осында бірақ келіпіз. Осылайша Семейдің қызы 1981 жылы киелі көкше жеріне аяқ басып, кәсіби білім алғаннан кейінгі әншілік өнер жолын осы жерден бастайды. Алғашқыда 2-3 жыл жұмыс істеп, кейін туған жеріне қайтып оралармын деген оймен келген жас әнші Көкшетауға келгеніне 40 жылға жуық уақыттың қалай өткенін өзі де байқамай қалған. Мектепте оқып жүргенде Сәкеннің өлеңдерін оқып, жаңағы Көкшетау тағы да осы оқ жетпес, жұмбақтас бәрін енді оқимыз ғой. Сонда сол жерге барса ғой деп өзіміз жаңа армандап жүретініміз қандай жер екенін көрсе ғой деп. Ең бастысы мені қызықтырған сол жердің табиғатын көрсем ғой деп, қандай жер екенін. Барып, енді көріп қайтайық, 1-2 жыл соң біткенге қайтамыз ғой деп жастық кезіміз ғой. Сонымен жаңағы, сонымен кеп қалдық. Сонда мені осы келгеннен кейін 2-3 жылдан кейін пәтер берді. Сонымен жағдай бар, анамында сонымен жаңағы жағдай жасап, сонымен 80 жылы не алдым. Әміре Қашаубаев атындағы бірінші республикалық конкурс болды Алматыда. Сонда лауреат болдым. Сөйтіп-сөйтіп енді менің жаңағы өнердегі көтеріле бастады. Осы жерге келгенде де мысал үшін ол кезде енді көбінесе орыс халқы көп тұғын бұл жерде. Қазақтар шамалы болатын, домбырамен, домбыра деген жалпы өшіп бара жатқан, жаңағыдай ұмытылып болып бара жатқан, жаңағы бір ай Ақан Сері бір жалсыздардан кейін, енді анда-санда бір ауылдарда ғана болған, енді жалпы мына орталықтарда ондай қазақша өлең айтып, үлкен концерттерге шығу деген жалпы болмай қалған. Содан қайтадан жаңғырып дегендей, қайтадан жаңғырып, қайтадан жаңағы домбыраны қолға алып осы жерде дінді өзіміздің үлкен ағаларымыз бар айтып отыр ғой. Осында қайтадан осы жерде менің де бағым жанды, көкше мына жердегі домбыраның да бағы жана бастады. Сол үлкен қызмет етіп, Құдайға шүкір енді осы халқына қалаулы еліне елуде дегендей құрмет сыйға сол ие болып бөленіп, осы жердің енді жаңаға өнерін көтеріп, осы жерде жаңаға осындай орналасып қалған жағдайымыз бар. Бисара Мүкенова ол кісі өте өнердің ішіндегі ең биігіндегі әнші деп бағалаймын ол кісіні. Ол кісімен екеуміз студияда бірге оқыдық. 80 жылы ол кісі келді, 79 жылы осы филармонияға, Ақмола облыстық филармониясына. Одан кейін 81 жылы мен келдім. Содан бастап бірге қызмет істеп жатырмыз. Исараның енді еңбегін айта кететін болсақ, ол кісі бүкіл Қазақстанға емес, бүкіл Көкшетауға ғана емес, бүкіл Қазақстан халқына еңбек сіңген әртіс екен халық та біледі, мен өте жақсы білемін. Сондықтан Исара Мүкенова туралы айтатын болсақ, ол кісінің еңбегінің жемісін халық жақсы біледі. Сондықтан халықтың алдына шыққанда Бисара баяғыда жас кезінде
осы халық деген доңқол шапалақтап кәдімгі осы түрігіп тұрып қарсы алатын. 80-90 жылдары солтүстік өңірде ұлттық құндылықтарымыз, соның ішінде дәстүрлі ән өнері өгейсіреп қалған шақта халықтың рухын көтеріп, Ақан Сері, Біржан Сал, Үкілі Бұрайдың әндерін асқақтата орындаған күміс көмей әнші Бисара Мәкенқызының Көкшетауға ғана емес Қазақстанға сіңірген еңбегі зор екені белгілі. Бисара апай алла берген өнерінің арқасында қазақтың ұлттық өнерін шет елдерге де талай паш етіп танытқан. Бисара Мәкенқызы тек қана сахнада ән айтып қоймай ұстаздық жолды, шәкірт тәрбиелеуді де қатар алып жүрген. Өнерпаз 40 жылға жуық сахнада өнер көрсетіп келе жатса, 20 жылға жуық жас өнерпаздарды дайындаумен айналысып келеді. Бүгінде зейнет демалысына шыққанымен еңбек жолын әлі жалғастыруда. Өмірдегі және өнердегі тәжірибесімен бөлісіп, дәстүрлі ән өнерін жастардың бойына сіңіріп, ұлттық өнерімізді дәріптеуде. Көп әншілеріміз енді әнді жақсы керемет айтады, бірақ ұстаздық жағына жоқ, үйрете алмайды. Ол деген ол да бір үлкен өнер, үйрете білу деген. Сонда шында да солай. Көп әншілер бар, бірақ мен ұстаз бола алмаймын деп айтады. Бола алмаймын мен. Өзімді ғана айта аламын, әнді айтып берсеңіз сіздің айтып беремін, бірақ жаңағыдай ұстаз айта алмаймын деген. Ол мен ол мүмкін сол адамның өзінің қанына біткен бе, өзінің талабына байланысты ма, білмеймін, оған сол бір бейімді адам болу керек шығар. Бисара Мәкенқызы туралы айтсақ, енді бізге байқарсаңыздар, жалпы музыка мектебіне үлкен сондай бір демеу. Не десеңіздер, Бисара Мәкенқызы сондай өзі профессионалдық жағынан, өзі адамгершілік жағынан болсын жан жақты деуге болады. Өткенде байқарсаңыздар, жарты ғасырдан астам сахнада өнер көрсетіп, бүкіл Қазақстанға танымал өнерпаз. Енді әріптес ретінде айтсақ, бұл кісінің ең сондай бір жақсы қасиеті, мен ойымша, ол кісінің сондай бір қарапайымдылығы, сосын адамгершілігі, жомарттылығы деуге болады. Сосын жұмыс істегенде бар несін, өзінің шын ниетін, шын ықыласын көрсетіп, шәкірттеріне көп жақсы дәріс береді деп ойлаймын. Бисара апайдың 4 жыл бойы шәкірті болып келемін. Алдағы уақытта міне 1 жыл қалды, содан кейін бітіремін. Бисара апай осы 4 жыл аралығында бізге көп нәрселер үйретті. Өзі дәстүрлі әнші болғандықтан бізде артынан қойып дәстүрлі әндерді ғана айтамыз. Бисара апайымыз бізге колледжде оқығанда сабақ берді, ән, дәстүрлі ән жанры бойынша. Ол кісі енді ақ жарқын, сондай көңілді, әндерді айтқанда көтеріңкі дауыста сондай керемет айтады. Бізді колледждің директоры Сайынболат шекеміз, ол кісіде бірге оқыдық. Сайын болашы конкурсқа да барды сол оқушылығын кездерде. Менің енді бірінші шәкіртім деп айталам, Сайын болады. Мен қазір бір жасыл колледжінің директоры, Құдайға шүкір. Баяғыда осы Әміре Қашаубаев конкурсының өзіне ең біріншісіне бардым ғой. Бұл нешіншісіне барды, бір 6-7-сіне барды. Оның Шымкентте өткен кезде соған алып барып, өзім қатыстырып, өзіме қандай программа қойып берді кезінде. Соны үйретіп, шағын ғана езі, бірақ жартақ жыл дайындалдық. Жарты жылда дайындап конкурсқа апарама, не болса да кеттік деп. Барсақ сол қайрат ағаларымыз, барсақ сол Қапаш Құлышы ба, солар бәрі басқарып, солар не жаңағы жүреде солар екен. Сон кез сол дипломант боп, жақсы, сондай көңілді солай. Ол кезде Көкшетауға ондай конкурсқа барып келу деген, ондай жаңағы дипломат болып келген үлкен жаңағы жетістік. Соның кейінгі оқушыларым Жанар Сақтағанова міне Астанада неде оқып жатыр, колледжде оқып жатыр, жаңа сол дәстүрлерінен. Алла жазса мені биыл ма келесі жылы ма бітіріп қалуы мүмкін. Соның кейінгі менің міне өзі бәрі оқытқандардың бәрі не бола бермейді ғой. Мысалы үшін 10 бала оқысаң, соның ішінен біреу или
екеуі солаға әнші болып шығу мүмкін. Бисара Макен қызы өмір бойы өзінің сүйіктісімен айналысып келе жатқанын айтады. Сондықтан болар ән айтудан да, шәкірт тәрбиелеуден де жалыққан кезі болған емес. Ал кез келген салада табысқа жету үшін аянбай еңбек ету, өз ісіңді сүю қажет дейді. Әрине өнерінің шыңдалып, шарықтаған, бағаланған жері Көкшетаудың бүгінде ол үшін алатын орны ерекше. Менің туған ауылым, туған елімде болып кетті. Өйткені мен туған жерім Семей, өнерімнің туған жері осы мен Көкшетау деп айтамын. Өзіміздің мақтанышымыз, біз апайымызды мақтан тұтамыз қашанда. Қазірде міне бірге сабақ беріп жүрміз, әріптес болып жүрміз. Сол кісімен арасында сабақ аламыз. Тәрбиесін, ақылын бізге айтып отырады. Қолтығыңа су бүркіп, қол бастайтын ағайын. Талабыңа биіктен ой тастайтын ағайын. Жас күніңнен сырыңды білетін де ағайын, сүрінгенде бірінші күлетін де ағайын. Бисара Макен қызының жалғыз ұлы Арман да анасының жолын қуып өнер жолын таңдаған кәсіби домбырашы. Алайда домбыраға деген қызығушылығы бала кезінен емес, есейген шағында байқалады. 9-шы сыныпта оқып жүріп, болашағын өнер саласымен байланыстырамын деген шешім қабылдайды. Мен домбыра тартып отырғанда, мама тартпаңызшы, өлең айтпаңызшы деп мен ылғи басып отыратын да қарсы болдым. Соның кішкентай күнінен енді бір бала болғаннан кейін неше түрлі жаңа компьютерден нелердің ойындардың бәрін алып беріп, сонымен еркелетіп өсірдік қой. Сон ойлайтынмын, сол компьютер жағына білсең де баратын шығарсың. Сон мен 9 оқып отырғанда айттым, бала, мен сен 10-11-ді оқымай ақ қой, жаңағы әлгі бір сол компьютер жағына барасың ба, сол колледждер болады ғой, саған бар, соны оқып ал деп. Содан кейін енді өнер жағына барасың ба әлде, өзің таңда дедім. Өнер жағына барсаң, енді өнер жағында да мен көмектесем, білетін адамдарға айтам, не қылам, бір жағына шықсам деп. Соны ол маған айтады, мама, бір жұма уақыт беріңіз, мен ойланайын дейді. Содан кейін жарайды, ойлан, бір күні келіп маған, мен жауабым дайын болды деді. Содан кейін айтты, мен жарайды, сіз айтқандай болсын, мен өнер жағына барам деді. Колледжға қабылдау басталды. Содан кейін жаңағы мұғалімдердің практикаға балалар алып оқытатын бір нелер болды ғой. Содан кейін кімге, Сәкен екеумізге, содан кейін барып сол жылы үйретуге балаларды практикаға алатын екен. Содан кейін мен айттым, осылай мен баламды көріңізші, қалай өзі былай талабы бар ма, ұғымы қалай, домбыраға дегенде қалай, несі қалай, екеуі бар ма өзі деп. Содан жарайды, келсін деді, барды. Содан кейін Сәкен екеумізді мұғалім ғой. Содан кейін бір жұмадан кейін бе, екі жұмадан кейін ба, ойбай, Бисара апай, балаңыз деген болды. Үш не жақты жаңағы развиті, жаңағы сұлық керемет күшті. Содан кейін жаңағы көру қабілеті, көріп жаңағы ойнау, содан кейін жаңағы соның бәрін қағып алады тез тез. Мына баланы оқыту керек, музыкада оқу керек. Ән мен күй егіз ғой. Күйді көрсетемін, келіп үйге күйді көрсеткен кезде айтады ана жерлер, жалпы күйдің әуеннің жалпы жүруі сол жағынан біраз кеңестер береді. Жаңа айтқандай, ән мен күй егіз дегенде әуен, бәрін әуен бар ғой. Сол маған айтқан жоқ қой, неме ән үйрену керексің, бірдеңе деп тағы да күй үйрену керексің, жоқ, просто жеке айтып жүргенін естігеннен соның өзі тәрбие болды ғой. Тыңдап жүрдім ғой, бойға сіңе берді. Жаңа айтқандай, кішкентай кезімде домбыраны кішкене тартып жүргенім ғой, әндерді нетіп келтіріп келді. Кейін ғана келді 9-шы класста. Солай болды. Жаңағы соның жемісі деймін ғой. Кейін келді. Соның күші неткен шығар, мен ал жаңағы домбыраға апарған.
Осылайша Биржан Сал атындағы колледжді тәмамдаған соң Астанадағы ұлттық өнер университетіне оқуға түсіп, Орынбай Дүсеновтың класында оқып, жоғары оқу орнын қызыл дипломмен аяқтайды. Баласын жалғыз өзі аяғынан тік тұрғызған Бисара Мәкенқызы ешқашан арманның бетінен қағып қатты ұстаған емес. Екеуі бір-біріне әрі дос, әрі жанашыр, әрі қамқоршы бола білген. Былай сырттан көріп, бірақ мен жігерледім. Тұрақтылық, жігерлік. Басты сол келіп тұр ғой. Ең неме сондай немелер. Жалғыз мен асыраған. Айтып жүрген шыдамдылық бар ғой. Шыдамдылықтың деңгейі әртүрлі болады. Сол мамамдағы шыдамдылықтың жоғары деңгейі де қасиетті. Кейбір ата-аналар енді балаларын қысып, мынандай болмайды деген жаңа сондай мен олай айтып жоқ, бірақ енді арасында редко болған шығар, бірақ көбінесе сондай өзі еркін үсті. Бір-бірімізге ақыл айтып ағылшып отырамыз енді. Өздерінің мінезі салмақты тұйық бала ғой, бірақ егей ора отырып сөйлескенде жаңағындай әжептәуір екеуміздің әңгімеміз бір-бірімізді түсініп, бір-бірімізді толықтырып әңгіме айтып отырамыз. Ананың арманы баласының отбасын құрып, өмірде өз орнын тауып, кәсіби тұрғыдан қалыптасуы. Ал баласының мақсаты анасының үмітін ақтау, өнердегі жолын жалғастыру. Ақтат дегенде ақтат деп ойлаймын. Ақтап жату барысында. Ақтап жату барысында жүрміз ғой. Көп айтады нәрселерді, мысалы өмірлік деген ғой, бірақ оған әлі тәжірибе жетіспейді. Олар түсіну үшін көп айтқан нәрселерге тәрбие жағынан, жаңағы әуен жағынан, жоқ, күй мен әннің әуені жағынан мысал ретінде. Адам болғаннан кейін әрине баласы, ана, әр ана өзінің баласының жақсы болғанын, жаңағы жұмысын істеп, өзін жаңағы жақсы өзін жар тауып дегендей, басы екеу болып, балалы шағалы болып, жақсы болып, елдің тең құрбысының алды болған болып жүрсе, енді баласы бақытты болса, анасы да бақытты ғой. Сондықтан ойлаймын, балам жақсы орын тауып кетсе өмірден өзін. Соған әрине мен де бақыттымын. Белсенді өмірлік позицияны ұстанған Бисара Мәкенқызы бүгінде музыкалық мектептегі жұмысымен қатар 2017 жылдың жазынан бастап Достық үйінде дәстүрлі әннен ашылған үйірменің жетекшісі. Қазақ тілі мен мәдениеті қоғамдық бірлестігінің төрағасы Мейрамбек Қиықовтың бастамасымен ашылған үйірмеге бүгінде домбырамен ән айтуға деген қызығушылығы бар бастауыш сынып оқушылары қатысады. Бұл да Бисара апайдың ұлттық өнерді өскелең ұрпақтың бойына сіңіріп, тәрбиелеуде қосқан елеулі үлесі. 2017 жылы Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Бисара Мәкенованы мен осыраға қосымша жұмысқа келсеңіз қалай болады деп ұсыныс жасам, оғыз қарсы болған жоқ. Ассамблеяның секретариатының басшылығыменен, қоғамдық кеңесінің басшылығыменен келісіп осыраға жұмыс қалдық. Оғызы қазір жұлдыздар деген топ құрып, кішкентай бүлдіршіндерді, балаларымызды домбыра тартып, өлең айтуға тәрбиелеп, өткен наурызда біз алғашқы концертін
тыңдап, қуанып қалдық. Міне сол істі Бейсара Мәтенқызы әр қарай жалғастырып жатыр. Бұл өзінің жұмысын береді деп ойлаймын. Сондықтан қазақтың тілі, мәдениеті осы ассамблеяда өзінің жалғасын тауып, мәдениетіміз көрініп жатыр. Бұл балалар келді, не домбыра білмейді, не ән айтып білмейді. Өздері жаңадан келген домбыра кішкене білмейді, мен сіз үйретесіз ғой дейді ғой. Содан кейін сол бойынша бісміллә деп балаларды домбыра осы жерден домбыра сатып алдық. Директор Батырханов, бұрынғы директорымыз домбыра сатып алып берді. Соның он шақты домбырамыз бар. Соныменен жаңа балаларды жинадық. 7-8 баламыз бар. Соныменен жаңағы ең кішкентайлар, жаңағы кішкентай балалар 3-ші сыныпта, мына 19-ші мектепте. Олардың бәрі осы маңайда тұрады, осы жерге келуге бізге ыңғайлы деп. Дәстүрлі ән өнерін насихаттауда ұстаз әнші Бейсара Мәкенқызының еңбегі елеулі. Бұған дейін қолдарына домбыра ұстап көрмеген балаларға халық әндерін үйрету оңай емес. Алайда небәрі жарты жылдың ішінде оқушылары өздерінің алғашқы жетістіктерін көрсетіп келеді. Облыс орталығындағы бірнеше мерекелік концерттерде өнерлерін көрсетіп те үлгерген. Маған домбыраға баруға ұнайды. Өйткені домбыра дегеніміз қазақтың ертеден келе жатқан әні, аспабы. Соны мен бірге қыздармен бірге жалғастырғым келеді. Сондықтан мен осы домбыраны таңдадым. Бізге Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Бейсара Мәкенқызы үйретіп жатыр. Біз ертеден келе жатқан әндерді үйреніп жатырмыз. Сол кісіден үлгі аламыз. Сосын біз сахнаға шығуды үйреніп жатырмыз. Бейсара Мәкенқызы бізге көптеген әндерді үйретіп жатыр. Мен Көкшетау қаласы номер 19-ші орта мектебінің 3-ші Б сынып оқушысы Сатыбалдина Маликамын. Мен кішкентай кезімнен домбыра тартуды армандап, міне биыл ғана осы домбыраға келдім. Бейсара Мәкенқызы Көкшетаудың еңбек сіңірген әншісі, бізге домбыра тартып ән салуды үйретеді. Біз сахнаға шығып жүрміз. Маған домбыра тарту ұнайды. Бізге Бейсара Мәкенқызы Гүлдер Айым, Дастырхан, Балғадишан, Абай Көк, Көкшетау сияқты көп өлеңдерді үйреткен болатын. Қалық әндерінен бастаймыз, өйткені бұларға Хансерінің бір жан салдың әндерін бірден үйрету оны мүмкін емес қой, студенттерді өзі оны әрең үйренеді. Сондықтан бұларға ең жеңіл-жеңіл жаңағы Гүлдер Айым, сондай жаңағы Ахау Сабас, сондай қалық әндерінен бастаймыз ақырындап. Сонан кейін заманауи әндерді үйретеміз. Неге байланысты? Мынау мерекелерге байланысты, ана туралы мысал үшін 8-ші Наурызға. Сонан кейін Наурызға дастархан деген әндерді. Сонан кейін атамекен, тағысын жаңа қалды мерекелерге байланысты, соған байланыстырып үйретеміз. Өйткені сондай нелерді концертке шығаруға ыңғайлы. Бейсара Мәкенқызы біздің өңірде дәстүрлі әнді дәріптеу, оны жастардың арасында насихаттау әлі де болса тиісті дәрежеде қолға алынбай келе жатқанын айтады. Бұл мәселеге білім беру мекемелері де үлкен көңіл бөлмей келеді. Мектеп оқушылары, колледж, университет студенттеріне облыстағы белгілі өнерпаздармен кездесулер ұйымдастыру жоқтың қасы. Ұлттық өнерді ұлықтау, насихаттау әлі де болса кенже қалып келетін тұстары баршылық дейді. Алайда 80-90 жылдармен салыстыруға келмейді. Бүгін де осындай бастамалардың арқасында түрлі үйірмелер ашылып жатыр. Балаларын домбыраға, ән айтуға үйретемін деген ата-аналар да табылып жатқаны қуантады. Қазақ айтады ғой, қазақ қазақ емес, домбыра қазақ. Ол кісі балалардың жүрегіне мейірімін, аналық мейірімін, ұстаздық білімін, әрине әншілік өзінің
бар бойындағы қасиеттерін балаларға тара жеткізе біліп, міне әр жерлерде сол біздің балаларымыз өздерінің қалауымен жұрттың ортасына шығып, өнерлерін көрсетіп жүр. Бейсараға, қазақ тілі қоғамына алғысымыз ата-аналардың шексіз. Ал енді өзіме өте ризамын Бейсара Мәкеновна, біздің немерелерімізді көп домбыраға үйретіп жатыр. Сол кісіге рахметімді айтам. Енді соны қазақтың домбырасы ұстамаған кісі домбыраға үйретіп балалшағамызды. Сол енді немерем Қажғарлиева Нұрай кеп жүр. 40 жылға жуық қазақтың қасиетті домбырасын арқалап, өнер саласында жүрген майталман әнші Бейсара Мәкенқызының сіңірген еңбегі, жеткен жетістіктері зор. Көкшетау өңірінде дәстүрлі ән өнерінің қайта жандануына үлкен септігін тигізіп, үлесін қосқан өнерпазды біздің өңірде білмейтін адам кемде-кем. Еңбегінің еленгені, өнерінің бағаланғаны да осы болар. Қазіргі таңда ұстаздықты мықтап қолға алған апайымыздың маңдайалды шәкірттері өзінің жолын жалғастырып, ұлттық өнердің одан әрі дамуына атсалысып жүр. Ұстаз үшін одан артық бақыт, одан артық жетістіктің қажеті жоқ.